коммуникациялар қызметінің кезекті брифингін бастауға рұқсат етіңіздер. Барлық брифингке қатысып отырған құрметті журналистерге алғысымызды білдіреміз. Өткен аптаның басты мәселелеріне келетін болсақ, бұл Ресейге жұмыс сапары аясында Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинмен өте маңызды кездесу өткені баршаңызға мәлім. Оның барысында барлық бағыттар бойынша алдағы уақытта екі жақты ынтымақтастықты нығайту және еуразиялық экономикалық кеңістікті құру аясында интеграциялық мәселелер талқыланды. Президенттер 2015 жылдан бастап еуразиялық экономикалық одақты құру мен 2013-2015 жылдарға арналған бірлескен әрекеттер жоспарын іске асыруды жалғастыру жөнінде маңызды уағдаластыққа қол жеткізді. Бұдан басқа мемлекет басшылары Байқоңыр ғарыш айлағын пайдалану бойынша өзара тиімді және конструктивті ынтымақтастық жөнінде өзара келісімге қол жеткізді. Осы жылдың күз айларында Екатеринбург қаласында өтетін 10-шы кездесу форум аймақаралық ынтымақтастық жөніндегі форум жоғары деңгейде кездесу өткізу жөнінде уағдаластыққа қол жеткізді. Соның барысында тату көршілік және одақтастық туралы жаңа келісім шартқа қол қою жөнінде уағдаластыққа да қол жеткізілді. Құрметті әріптестер, алдағы аптаның басты мәселелеріне келетін болсақ, бұл үкімет бағыты бойынша бүгін 11 ақпанда Қазақстан Республикасының премьер-министрі Серік Ахметов Әділет министрлігінің кеңейтілген алқа мәжілісіне қатысатын көзделіп отыр. Алқа отырыста Қазақстан Республикасының әділет министрі Берік Имашев елбасы тапсырмаларының орындалуын жөнінде баяндап, 2012 жылдың қорытындыларына тоқтала келе, 2013 жылдың басты міндеттеріне тоқталады. Бүгінгі таңда әділет министрлігі бүкіл мемлекеттік қызметті құқықтық салада қамтамасыз етіп, қол қойылатын халықаралық құқықтық шарттардың Қазақстан Республикасының заңдарымен сәйкестігін қадағалауда. Жалпы әділет министрлігі мемлекеттік органдардың жұмысында заңдылық тәртібін қадағалап, Қазақстанның әрбір азаматының, әрбір ұйым мүдделерінің заңдылығы мен құқығын қорғауды қамтамасыз етіп келеді. Сонымен қатар алдағы аптада ертең 12 ақпанда премьер-министр Серік Ахметов өткізетін Қазақстан Республикасы үкіметінің отырысында 2013-2020 жылдарға арналған Қазақстан Республикасының агроөнеркәсіп кешенінің даму бағдарламасы қарастырылатынын хабарлаймын. Әлемді сапалы агроөнеркәсіптік өнімдерге деген тапшылықты ескерсек, агроөнеркәсіптік кешен жалпы ұлттық экономикамыздың маңызды бағыты болып табылатын атап өткен жөн. Осы орайда мемлекет басшысы аграрлық секторды несиелендіру жүйесінің тиімділігін және қол жетімділігін қалыптастыру жөнінде үкіметке нақты тапсырмалар берген болатын. Сонымен қатар өткен аптада ауыл шаруашылығы министрлігінде бірқатар маңызды әрі проблемалық мәселелер егжей-тегжей талқыланғанына тағы да назарларыңызды саламын. 14 ақпанда Қазақстан Республикасының премьер-министрі Серік Ахметов Қазақстан Республикасының мемлекеттік дербес серіктестік жөніндегі үйлестіру кеңесінің кезекті отырысын өткізетінін хабарлаймын. Ал 15 ақпанда премьер-министр экономикамызды жаңғырту жөнінде мемлекеттік комиссияның кезекті отырысын өткізеді. 14 ақпанда Қазақстан Республикасының премьер-министрінің бірінші орынбасары Қазақстан Республикасының өңірлік даму министрі Бақытжан Сағынтаев Ақмола облысына жұмыс сапарымен барады. Бақытжан Сағынтаев сапар аясында 2011-2014 жылдарға арналған Астана қаласына іргелес жатқан елді мекендердің әлеуметтік экономикалық дамуының кешенді жоспарын іске асыру барысымен егжей-тегжей танысады деп күтілуде. 13 ақпанда бюджеттік қаражаттың шығындарын бақылау және жұмыспен қамту 2020 бағдарламасын іске асыруды қадағалау бойынша сарапшылар тобы комиссияның бірлескен отырысы өтеді. 13-14 ақпанда Қазақстан Республикасының қоршаған ортаны қорғау министрі Нұрлан Қаппаров Бішкекте өтетін Еуропалық одақ Орталық Азия су ресурстарын және қоршаған ортаны қорғау жөніндегі ынтымақтастық тұғырнамасының 4-ші жоғары деңгейдегі конференциясына қатысады. Осы ретте билік еліміздегі және аймақтағы су мәселелеріне аса зор назар аударып отырған естеріңізге салайын. Мемлекетіміздің су энергетикалық саласындағы ұстанымын президент Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның 2050 жылға дейінгі даму стратегиясында егжей-тегжей атап өткен болатын. Оның негізгі түйіні Орталық Азияны тұрақтандырудың озық тәсілі. Бұл аймақ ішілік
бірігу және сол арқылы су энергетикалық және басқа да қарама-қайшылықтарды түбегейлі шешу болып табылады. Құрметті әріптестер, өздеріңізге белгілі, 30 қаңтарда мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев құқық қорғау органдарының басшылық құрамымен өткізген отырысы барысында сот ісін жүргізуді және сот жүйесін түбегейлі жетілдіру мәселесіне аса көңіл бөліп, бірқатар сот жүйесі алдында нақты тапсырмаларды айқындап берген болатын. Белгіленген тапсырмалардың негізгі түйіні бұл сот жүйесіне деген халықтың сенімін анағұрлым арттыру, қоғамда тәртіпсіздіктердің барлық түріне деген нөлдік төзімсіздік қағидатын егу. Осыған байланысты 15 ақпанда Қазақстан Республикасының жоғары сотының аталмыш мәселеге қатысты кеңейтілген отырысы өтетінін хабарлаймын. Отырысқа жоғары сот төрағасы Бектас Бекназаров, жоғары соттың сот алқасы бақылау қазылары мен төрағалары, жоғары сот жанындағы соттардың қызметін қамтамасыз ету жөніндегі департамент құрылымдық бөлімшелерінің меңгерушілері мен басшылары қатысады деп күтілуде. 13 ақпанда Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы бағыты бойынша оның төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбектің Қарағанды облысына жұмыс сапары орын алады деп күтілуде. 15 ақпанда Алматыда қоғамдық ұйымдардың басшылары мен жауынгерлік әрекеттер ардагерлерінің қатысуымен ардагерлер бейбітшілік пен тұрақтылық үшін атты халықаралық конференция өтетінін хабарлаймын. Іс-шараның негізгі мақсаты қазақстандық елжандылықты нығайту, отан сүйгіштер мен отанды қорғаушылардың абыройын асқақтата отырып, жас буынды қазақстандық сарбаздарды тәрбиелеу болып табылады. Құрметті әріптестер, 16 ақпанда Астанада Блиц достастық жобасы аясында достастық халықаралық жастар қоғамдық ұйымы мен Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің жастар істері жөніндегі комитеті дөңгелек үстел өткізетінін хабарлаймын. Блиц достастық халықаралық жобасы жастар саясатына парапар тұратын түбегейлі маңызға ие екенін басып айтамын. Ол мәдениет аралық диалогты дамытуға, жастар арасындағы төзімділікті нығайтуға және ортақ жобаларды іске асыруға қолайлы жағдай туғызуға бағышталған. Ал 12 ақпанда достық жол картасы аясында жаңа қазақстандық елжандылық көп ұлтты және мультиконфессионалды қоғамымызды негізгі жетістіктері атты дөңгелек үстел өтетініне хабарлаймын. Достық жол картасы жалпы 2012 жылдан бастау алған болатын, ол еліміздің үш облысында ұйымдастырылды. Қазақстан халықтар ассамблеясының 19 сессиясында мемлекет басшысы ассамблея алдында маңызды және нақты талаптар қойғаны белгілі баршамызға. Оның басты түйіні еліміздің барлық этномәдени бірлестіктері Қазақстанды жаңғырту мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыруға барынша атсалысу болып табылатын. Уважаемые коллеги, вновь приветствую всех представителей средств массовой информации на очередном брифинге Службы центральной коммуникации при президенте Республики Казахстан. Касательно важнейших мероприятий прошедшей недели, хотел бы отметить рабочий визит президента Республики Казахстан Нурсултана Назарбаева в Российскую Федерацию, в ходе которого президент нашей страны встретился с президентом Российской Федерации Владимиром Путиным. Стороны достигли договоренности о продолжении укрепления двустороннего сотрудничества по всему спектру нашего двустороннего взаимодействия. Приоритетами двустороннего сотрудничества главы государства определили дальнейшую реализацию плана совместных действий на 2013-2015 годы. Также решено продолжать взаимодействие по интеграционным вопросам, в частности, связанным с единым экономическим пространством и началом функционирования Евразийского экономического союза к 2015 году. Главы государства также договорились о дальнейшем взаимовыгодном и конструктивном сотрудничестве по использованию космодрома Байконур. Стороны намерены провести юбилейный 10-й форум межрегионального сотрудничества в Екатеринбурге и планируют подписать в рамках этого форума новый договор о добрососедстве и союзничестве между Казахстаном и Россией. Уважаемые коллеги, на предстоящей линии, по линии правительства сегодня, 11 февраля, с участием премьер-министра Республики Казахстан Серика Ахметова планируется проведение расширенной коллегии в Министерстве юстиции Республики Казахстан. В ходе коллегии министра юстиции Берик Имашев расскажет об исполнении поручений главы государства, об основных итогах министерства
за 2012 год и важнейших приоритетах на 2013 год. Хотел бы отметить, что Министерство юстиции нашей страны осуществляет правовое обеспечение деятельности всего нашего государства при проведении юридической экспертизы, дает заключение о соответствии положений международных договоров и их проектов законодательства Республики Казахстан, поддерживает режим законности в работе государственных органов, а также обеспечивает защиту прав и законных интересов каждого гражданина и каждой организации. В связи с начальным этапом реализации стратегии развития Казахстана до 2050 года перед Министерством юстиции определены важные задачи по обеспечению качественной юридической экспертизы при принятии и рассмотрении новых соответствующих законопроектов. 12 февраля премьер-министр Казахстана Серик Ахметов проведет заседание правительства Казахстана, на котором будет рассмотрена программа развития агропромышленного комплекса нашего государства на 2013-2020 года. Агропромышленный комплекс является одним из важнейших сфер национальной экономики нашей страны. В свете мирового дефицита качественной агропромышленной продукции и необходимости обеспечения в целом продовольственной безопасности. Хотел бы отметить, что на расширенном совещании по итогам 2012 года и задачам по реализации стратегии 2050 года глава государства особо подчеркнул о необходимости решения задачи по формированию эффективной и доступной системы кредитования всего агропромышленного комплекса. 14 февраля премьер-министр Казахстана Серик Ахметов проведет заседание Координационного совета по государственно-частному партнерству. А 15 февраля с участием премьер-министра Серика Ахметова запланировано заседание Государственной комиссии по модернизации нашей экономики. 14 февраля запланирована рабочая поездка первого заместителя премьер-министра Казахстана, министра регионального развития Бакытжана Сагынтаева в Акмолинскую область. В рамках поездки Бакытжан Сагынтаев ознакомится с ходом реализации комплексного плана социально-экономического развития прилегающих к Астане населенных пунктов. Данная программа была рассчитана на 2011-2014 года. 13 февраля запланировано совместное заседание комиссии по контролю за расходованием бюджетных средств и экспертной группы по мониторингу реализации программы «Занятость-2020», отметив, что лучшим способом стабилизации Центральной Азии является внутрирегиональная интеграция, которая позволит решить насущные социально-экономические проблемы и развязать узел водно-энергетических и иных противоречий. Уважаемые коллеги, как вам известно, 30 января президент Казахстана провел расширенное совещание с руководящим составом правоохранительных органов нашей страны, по итогам которого глава государства дал конкретное поручение по принципиальной модернизации судебной системы и в целом судопроизводства. При этом главная цель нашего государства – это повышение качества предоставляемых населению услуг, а также повышение уровня доверия силовикам и в целом судебной системе. Президент страны призвал все государственные органы и общественность к формированию культуры в нашем обществе нулевой терпимости ко всем видам беспорядков. В этой связи 15 февраля в Верховном суде Республики Казахстан состоится расширенное совещание по вопросам реализации поручений главы государства. В работе совещания примет участие председатель Верховного суда Казахстана Бектас Бекназаров, председатель судей надзорных судебных коллегий Верховного суда Казахстана, руководство и заведующие структурными подразделениями Департамента по обеспечению деятельности органов при Верховном суде. Уважаемые коллеги, 13 февраля состоится рабочая поездка первого заместителя председателя Нур-Отан Бауыржана Байбека в Карагандинскую область. 15 февраля в Алматы с участием руководителей общественных организаций ветеранов боевых действий состоится международная конференция под названием «Ветераны за мир и стабильность». Цель данного мероприятия – укрепление казахстанского патриотизма, а также воспитание подрастающего поколения на лучших примерах защитников Родины. 16 февраля в Астане в рамках проекта «Блиц-Содружество» Международная молодежная общественная организация «Содружество» и Комитет по делам молодежи Министерства образования и науки Республики Казахстан проведут круглый стол с участием руководителей ведущих молодежных организаций. Молодежный проект «Блиц-Содружество» имеет принципиальную важность по выстраиванию адекватной молодежной политики.
Данный проект нацелен на развитие межкультурного диалога, повышение толерантности среди молодежи и создание условий для реализации совместных проектов. Уважаемые коллеги, также 12 февраля, завтра, состоится круглый стол на тему «Новый казахстанский патриотизм. Основа успеха нашего многонационального и поликонфессионального общества». Круглый стол организовывается в рамках дорожной карты дружбы, которая стартовала в 2012 году, и она успешно была проведена уже в трех областях нашей страны. Как вам известно, глава государства на 19-й сессии Ассамблеи народа Казахстана обозначил важные перед Ассамблеей народа Казахстана задачи, связанные с непосредственным участием этнокультурных объединений в реализации программ государственной стратегии модернизации. В целом, это те важные мероприятия, которые мы планируем провести на этой неделе. Вопрос касательно проведения переговоров по Ирану, в частности, стран, входящих в Совет Безопасности, это 5 государств, а также Германии, Европейского Союза и Исламской Республики Иран. Действительно, как вам известно, 26-27 февраля эти переговоры запланированы в Алматы. Хотел бы подчеркнуть, что Казахстан не является участником переговорного процесса. Вместе с тем, Казахстан окажет максимальное содействие и все условия для того, чтобы эти переговоры успешно были организованы. В ближайшее время Министерство иностранных дел, а также Служба центральной коммуникации и Министерство культуры и информации распространит общую информацию о способах аккредитации на это мероприятие. Средств массовой информации, представители средств массовой информации Казахстана, а также зарубежных СМИ. Я думаю, что эта информация в конце этой недели, либо в начале следующей недели будет распространена, и мы постараемся весьма подробно проинформировать вас, каким образом аккредитация будет проходить и где для журналистов будет открыт соответствующий пресс-центр. Құрметті әріптестер, бүгін бізге қонақ келіп отыр. Уважаемые коллеги, вопросы занятости населения, социальной защиты и обеспеченности с учетом адресной социальной помощи являются базовым положением нашей политики социальной модернизации. Особый общественный интерес представляют вопросы трудовых отношений, защиты прав трудового коллектива, в том числе современная роль профсоюзов. Согласно новому политическому курсу «Казахстан-2050», новыми принципами социальной политики являются социальные гарантии и личная ответственность, где главная цель – это социальная безопасность и благополучие всех наших граждан.